Аймақ жаңалықтарына ойыссақ, облыс орталығында әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Кезекті жиында мемлекеттің қызметшілері әдеп кодекс нормаларын сақтау мәселесін қарады. Сондай-ақ жиын барысында бір қатар мемлекеттік қызметшілер мен ведомство басшыларына қатысты шара қолдану бойынша ұсынымдар берілді. Брифингте қарастырылған өзекті мәселе мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексі нормаларын сақтамауы. Бұдан бөлек жиында 5 сұрақ қамтылған, оның 4-теуі профилактикалық шараларға қатысты. Бұл жерде әсіресе мына мемлекеттік қызметшілердің мемлекеттік қызметті атқару кезіндегі, мысал үшін сыртқа шығу кездегі бағанағыдай іссапар шығындарын уақытылы төлеу, сондай-ақ еңбек демалысына уақытылы шығу, тиісті төлемдерді уақытылы жүргізу бойынша талдау нәтижелері қаралды, және талдау нәтижелері көрсеткенде біраз кемшіліктер бар екені көрінді. Бұл кемшіл тұстар бойынша міндетті түрде әдеп жөніндегі кеңеспен тиісті ұсынымдар мемлекеттік органдарға жіберілетін болады, дейді әдеп жөніндегі кеңестің төрағасы Нұрлан Еркебаев. Сондай-ақ тексеру нәтижесінде мемлекеттік қызмет заңнамасын бұзған үшін департамент басшысына тәртіптік жаза қолданылған. Бүгінгі отырыстың ішіндегі жалғыз ғана бір тәртіптік іс қаралды. Бұл тәртіптік іс аумақтық экология департаментінің басшысының тәртіптік теріс қылығы бойынша қаралды. Бұл материал прокуратура органдарының ұсынымы негізінде қаралып отыр, яғни зерделеніп, бүгін таңда жіберген тәртіптік теріс қылығы үшін, яғни мемлекеттік қызметке кір келтірген тәртіптік теріс қылығы үшін департамент басшысына кеңес мүшелері тарапынан қызметіне толық сәйкес еместік туралы жазаға тарту бойынша ұсыным қабылданды. Сол ұсыным жоғарғы органға орындауға жолданатын болады. Мемлекеттік қызметшілердің жауапкершілігін арттыру мақсатында олардың тарапынан қандай да бір құқық бұзушылықтар орын алған жағдайда қатаң тәртіптік жауапкершілікке тартылатыны белгілі. Сондықтан әр мемлекеттік қызметші әдеп кодексінің талаптарын қатаң сақтауы тиіс. Кеңестің жұмысы біреуді жазалауды емес, сыбайлас жемқорлықтың алдын алып, заң бұзушылыққа жол бермеуді көздейтінін түсінген жөн, дейді Нұрлан Еркебаев. Фатима Тілханқызы, Тесталғатұлы, Алтай, ақпарат.